Киелі киіктерді қорғау мақсатында оларға спутниктік бақылау жүйесі бар бау тағылады. Бұл үрдіс жануардың қай бағытты мекендеп, қай жақта жүргенін анықтауға мүмкіндік береді. Жағымды жаңашылдықтың оң тұстары жайлы ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары Ерлан Нысанбаев айтып берді. Жоспарды жүйелі жүзеге асыру үшін Каспий құбыр консорциумы 20 миллион теңгеден астам қаржы бөлген. Тыңға түрең салған спутниктік баулар 2-2,5 жылдан кейін өздігінен тарқатылып түсіп қалады. Оны кейін қайта қолдануға болады. Бүгінде елімізді мекендейтін бөкендердің саны 108 мың бас. Конкретная модель ошейника на основе киіктерге тағылатын бұл спутниктік бау оларды қай жерде мекендеп жүргенін анықтауға мүмкіндік береді. Өкінішке орай жүргізіліп жатқан шараларға қарамастан былтыр браконьерліктің 50 дерегі тіркеліп 1419 киіктің мүйізі тәркіленді.